Бастық ақпарат арнада 24 кезет таңы хабарымызды жалғастырамыз. Еуразия құрлығындағы 16 мемлекеттің басын қосқан Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммиті несімен маңызды? Нендей мәселелер қозғалады? Қандай құжаттар талқыға түсуі мүмкін? Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы Қазақстанның төрағалығы қалай өтті? Осы және өзге де сауалдарға саясаттанушы Жанерке Қайратқызы жауап береді. Жанерке, қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Рахмет. Сонымен Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы төрағалығына қандай баға бересіз? Біздің ел қандай бастамаларға түрткі болды және ол қаншалықты орындалып жатыр? Жалпы биылғы жыл Қазақстанның төрағалығымен өтті. Сонымен қатар міне бұл төрағалықтың бір жемісі деп айтуға болады. Қазіргі өтіп жатқан саммит Қазақстан өте жоғары дайындықпен келді деп ойлаймын. Енді ертең және бүгін талқыланатын мәселелер, қабылданатын шешімдер бұл жалпы осы Евразия аймағындағы қауіпсіздікті, үйлесімділікті бірлесе отырып дамуды қолдайтын бір үлкен бастамалар болады деп ойлаймын. Соның ішінде жалпы күтіліп отырған үлкен шешімдердің бірі бұл Евразиядағы қауіпсіздік хартиясы қабылданады деген бір болжам бар. Оның бәрін көре жатармыз. Енді жалпы Қазақстанның төрағалығына баға беретін болсақ, жоғары баға деп есептеймін. Өйткені жалпы мына Шанхай ынтымақтастық ұйымының тарихына көз жүгіртетін болсақ, бұл Шанхай бестігі деп 96 жылы бастау алған еді. Бес мемлекет қана қатысқан еді. Енді бұл қазір үлкен бір ұйымға айналып жатыр. Жеті жыл бұрын Индия мен Пакистан бұл ұйымға қосылды. Қазір Белоруссияның 10 мемлекет болып қосылуын күтіп отырмыз. Сонымен қатар кеше мына Си Цзиньпин мырзаның мақаласы шықты ғой, сол жерде ол кісі атап өтті. Бес саусақ бірдей емес, бірақ қол біреу деген сияқты. Сол сияқты мына жерде мысалы, мына Шанхай ынтымақтастық ұйымының бір ерекшелігі, бұл жерде түрлі көзқарастағы мемлекеттер, түрлі жаңағы өзара шешілмеген мүмкін мәселелер бар шығар, бірақ дегенмен бұл ұйымның аясында бұл мемлекеттер бір ортақ келісімге, ортақ шешімге келуге тырысып жатыр. Сондықтан Шанхай ынтымақтастық ұйымы бүгінгі мына халықаралық қатынастар аренасында үлкен бір өзінің тиімділігін көрсетіп жатқан ұйым деп айтуға болады. Себебі қандай көзқарастар болмасын, бірлесе отырып шешімге келуге болады дегеннің бір көрінісін көрсетіп отыр. Жанерке, жалпы осы Астана саммитінде қандай ұсыныстар талқыланатыны әзірге белгісіз дедіңіз. Дегенмен де сөзіңізден аңғарғанымыз қауіпсіздік мәселесі, бейбітшілік ұстанымы ең басты күн тәртібінде тұрады. Дегенмен де не себепті осы қауіпсіздік, бейбітшілік мәселелеріне басым бағыт беріп отыр? Әрине, барлығына ынтымақ керек, бірлік керек. Дегенмен де осы бір Еуразия континентінде осы тақырыпты басты тақырып етіп алудың сыры неде? Жалпы бұған қазіргі әлемде болып жатқан геосаяси ахуалдың өзі де бір көрініс болатын шығар. Өйткені қауіпсіздік ол бірінші орында тұрады. Себебі біз әрине жаңағы экономикалық дамуды, әлеуметтік дамуды бастау өтеміз, халықтың тұрмыс жағдайын жақсартамыз деген үлкен мақсаттар қоямыз. Бірақ қауіпсіздік пен ынтымақ болмаған жағдайда бұл мақсаттардың бәрі жолда қалып қояды. Сол себепті ең басты, ең жаңағы алдыға қоятын шарттардың бірі ол қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Осы қауіпсіздік, бейбітшілік дегенде ядролық әскери державалар көтеріп отыр. Ол да таңғаларлық нәрсе. Иә, әлбетте. Және осы жаңағы Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне бес ядролық держава келіп отыр, қатысып отыр. Бұл жерде ядролық державалардың өздері көздеп отырғаны жаңағы ортақ бір қауіпсіздік мақсаты. Және тағы да бір айта кету керек, жалпы қауіпсіздік бұл бұрын тек қана ядролық державалардың аясында ғана талқыланатын болса, қазір мысалы жасанды интеллекті дамытып жатқан мемлекеттер арасында да үлкен талқыға түсіп жатыр. Өйткені жалпы адамзат болып ортақ бір жаңағы үйлесімді өмір сүруге, бейбіт өмір сүруге бір шешімдерді табуға тырысып жатыр деп айтуға болады. Жаңа өзіңіз де айтып кеттіңіз, Қазақстан ұйымда жетекші ойыншыға айналды деген сарапшылардың ойы бар. Жалпы осындай саммит өткізу біздің еліміз үшін қаншалықты маңызды? Бұндай саммит өткізу Қазақстан үшін аса маңызы бар деп айтуға болады. Жалпы Қазақстан өзінің сыртқы саясатында көп векторлы саясатты ұстанды. Әрдайым барлық мемлекеттермен достық қарым-қатынаста, дипломатиялық қарым-қатынасты ұстанып келді. Сонымен қатар қазіргі бұл саммиттің дәл осы Қазақстан территориясында Орта Азияда өтіп жатқанының белгісі бұл Орта Азияның жалпы жаңағы мына халықаралық қатынастарда субъект ретінде әлеуетінің өсуі және Қазақстанның субъект ретінде әлеуетінің өсуін көрсетуде. Біз тек қана жаңағы қабылданған шешім
шешімдерді орындаушы бір объект емес. Біз сол шешімдердің қабылдануына тікелей әсер ететін, сол шешімдердің қабылдануына тікелей қатысатын халықаралық қатынастардың үлкен бір субъектісі ретінде өзіміздің әлеуетімізді асырып жатырмыз деуге болады. Жалпы мына Шанхай ынтымақтастық ұйымының қазіргі саммитінде талқыланатын мәселелердің бірі де осы. Көп полярлы жаңағы әлемді құру. Өздеріңіз білесіздер, осы уақытқа дейін екі ұлы держава, ол биполярды жүйе болды, кейін жаңағы Совет одағы ыдырағаннан кейін ол бір полярды жүйеге айналды, бір гегемонның жаңағы үстемдігімен жүрген жүйе болды деп айтып жатады сарапшылар. Енді қазір бұл жүйеде өзінің өміршеңдігінің жаңағы бір шегіне келген сияқты, бұл жүйеде өзінің жаңағы әлеуетін атқарып болған сияқты, енді жаңа бір жүйе құру керек. Бұл жаңа құрылатын жүйе осы көп полярды жүйе болады деп жатыр. Осы орайда жаңағы Си Цзиньпин болсын, біздің президентіміз болсын, жаңағы ядролық державалардың басшылықтарының алға тартатыны бұл көп полярды жүйеде мемлекеттер теңдік принциптарында, өзара түсіністік принциптарында және бірге даму принциптарында бірге даму керек деген, жаңағы бір державаның үстемдігі жүрмейді, бұл жерде ортақ бір шешімге келетін жүйе құрылу керек деп жатыр. Астана саммитінде 20-ға жуық құжат қаралады деген болжам бар. Жалпы қандай мәселелер көтерілуі мүмкін? Және сіз саясаттанушы ретінде қалай болжамдай аласыз? Қай тақырыптар қаузалуы мүмкін дегендей? Жаңа енді өзіміз айтып өткендей, бұл жаңағы ең бірінші орында тұрған қауіпсіздік мәселесі, бейбітшілік мәселесі. Енді жалпы мына Шанхай ынтымақтастық ұйымының құрылған кездегі басты назарға алған тақырыптарының бірі осы қауіпсіздік мәселесі еді. Және мына трансшекаралық жаңағы есірткі саудасына тосқауыл қою еді. Осы мәселелердің бәрінде ұйым өзінің бір тиімділігін көрсетті деп айтып жатыр. Енді қазіргі таңда осы Шанхай ынтымақтастық ұйымына көптеген сарапшылардың тарапынан қойылатын міннің бірі бұл экономикалық бағыттағы жаңағы бір дамуға онша келе қойған жоқ деген сияқты мін тағылып жатыр. Бұл орайда айта кететіні, енді бұл ұйымның жалпы құрылған кездегі түп мақсаты ол қауіпсіздік еді. Ал енді бірақ қазір жаңа мәселелер, енді қауіпсіздікті жаңағы қол жеткізгеннен кейін қазір жаңа мәселелер туындап отыр. Бұл енді осы экономикалық даму, әлеуметтік даму, одан кейін мәдени өзара жаңағы түсіністік деген сияқты мәселелер менің ойымша тағы да алдыға тартылатын шығар. Сонымен қатар өзара мемлекет арасындағы сауданы мүмкін ұлғайту деген сияқты, өзара туристік ағымдарды ұлғайту, өзара мына біздің континентімізде өмір сүретін ұлттардың, мемлекеттердің, этностардың түсіністігі, бейбіт өмірге деген жаңа құштарлығын бір арнаға әкелу деген сияқты мәселелер талқыланады деп ойлаймын. Иә, шынымен де жыл өткен сайын ұйымның алдыға қойған мақсаттары, жоспары өзгеріп отыр, оны уақыт өзі айтып отыр. Рахмет студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Бізде қонақта болған саясаттанушы Жанерке Қайратқызы, хабарымызды жалғастырамыз.